Әғузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сауапты әрі игі істерде бір-бірімен жарысу. Алла Тағала Бақара сүресінің 148 аятында: «Фастабиқул хайрат», бір-бірімен жақсылықта жарысыңдар дейді. Қараңыздар, біз бұл өмірде қандай амалмен, қандай істермен бір бірімізбен жарысып жатқанымызға бір мән беріп көз салсақ екен, иншалла. Екінші бір аятта, Әли Имран сүресінің 133 аятында Алла Тағала: «Аузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Васариу иля мағфиратин мин раббикум ва жаннатин ардуха ас-самавату вал арду уиддат лил муттақин». Раббыларыңның жарылқауына және шынайы тақуалар үшін, қараңыздар, Раббыларының жарылқауына және шынайы тақуалар үшін әзірленген кеңдігі дейді, аспан мен жеті қат аспан мен жердей болған үлкен жәннатқа асығыңдар дейді. Біз жақсылық жасау арқылы біз неге асығады екенбіз? Сол жәннатқа асығады екенбіз. Әпке, қарындастар, бауырлар, аналар, шәкірттер, ұстаздар, бүгінгі күнді баршаңызға Алла Тағала хайырлы, берекелі етсін, иншалла. Ассалаумағалейкум.